Төртінші адам. Пайғамбар айтады, төртінші сипаттағы адам жүрегі мешітке байланған адам дейді. Қолы босаса мешітті жақсы көреді. Қазір сондайды көріп жатырмын, қолы босаса бильярдқа кетеді, қолы босаса ақотаға кетеді, ар жаққа кетеді, мына жаққа кетеді. Дұрыс, ол да керек шығар мүмкін. Андасында мүмкін ол да керек шығар. Бірақ бәрібір жүрек мешітке байлану керек екен. Осы шар болмағанда мешітке баратын едім деп жүру керек екен. Сол жүрегімізді мешітке байлап қоятын болса, Құдай қаласа не болады? Мақшар әлемінде жүзіміз жарық болады. Және ғалымдар айтады, жүрегіңді мешітке байлағаннан кейін, мешіттің ішінде адам болып жүріп, мешіттен шыққаннан кейін де сен сол қалыпты өзгертпе дейді. Мешіт деген не ол? Мешіт деген есіктен кіргенде, мына воротадан кіргеннен кейін осының бәрі мешіт есептелінеді. Тек қана заңнамасы емес. Мешіттің территориясы тұр ғой ворота. Воротадан кірдің ба, оң аяқпен бисмилла деп кірді, болды енді неңді өзгертсен. Сөзіңді өзгерт, жүрісіңді өзгерт, жан дүниеңді өзгерт, бүткіл неңді өзгерт баста. Қарап отырсақ, неміз әлсіреп кеткен ба, мешітке әкеңнің үйіне кіріп келеміз былай. Қолымызда телефон, ау. Сахабаларды қарайтын болсақ, дәретханадан отыққан кезде Али радиаханның жүзі өзгеріп кетеді екен. Біресе қызарады, біресе бозарады дейді. Али саған не болды? Мазаң болмай тұр ма десе, жоқ. Мен қазір кімнің алдына кірейін деп атқанын сезініп тұрмын дейді. Қазір мешітке кірген кезде Алламен мен жүздесем. Соны сезініп тұрмын деп дәретханадан бастайтын еді солар. Бірақ дәретханада емес, мешіттегі құрметті бауырлар, шамамыз келгенше, қот истатаатын дейді алатылар, шамаларың келгенше тақуа қылыңдар дейді. Енді мешіттің ішіне келген кезде ешкіммен қарсыласпаймыз, ешкімге сөз дөрекілік айтпаймыз. Солай ғой, жаман ойламаймыз мешітке кірген кезде. Енді жаңағы жүрегі мешітке байланды деген адам көшеге шыққан кезде осындай болып жүрсін дейді. Мынау әлемді өзіне мешіт жасап алсын дейді. Қоғамды бар ғой, мына жер планета ол үшін мешіт болсын. Тек қана мына жер емес. Көшеде жүрген кезде мешіттің ішінде жүргендей сезін дейді. Базарда жүрсең де біреуді қағып кетпе еңмен. Мешіттің ішінде жүрген жаңа біреуді қағып кетпедің ғой сен. Тип кетсе кешірім сұраймын. Айып етпеңші деп. Жай сөйлейсің, ақырын сөйлейсің. Біліп атсың қай жерде жүргеніңді. Қоғамда жүрген кезде де сол мешіттің ішінде жүрсең, Құдай қаласа, сол адам дейді ол. Жүрегі мешітке байланды деген адам. Ал мешіттің ішінде тақуа болып жүріп, бірақ көшеге шығып қайттан дөрекілікке өтетін болса, ол сипат оның несі емес дейді. Демек бұл мешіт деген не ол? Мешіт деген осы құптан намазды үйде оқсақ та қабыл болады. Құптан жалпы намаздың 12 парызы бар. Сыртында 6 шарты бар, ішінде несі бар? 6 рукн бар. Екен қосқан кезде 12 парыз шықты. Соның ішінде мешітте оқы деген шарт жоқ, рукн жоқ ол жерде. Қай жерде болса да таза жер тауып намаз оқысаң, сол намаз мойнымыздан түсіріледі. Бірақ мешіт салудағы мақсат не еді бұл? Расулла мешіт соқты, Мединеге барған кезде ең бірінші осыдан бастады. Мешіт соқты. Мұсылмандарды бәрін мешітке жинады. Мешітке келіп құптан оқысаң 27 есе сауап аласыңдар деп сахабаларды мешітке жинады бәрін. Мақсат не? Бәрімізді бір сапқа тұрғызды. Сап-саппен тұрыңыздар деп. Мақсат не ол жерде? Бауырластыру. Біздің ниетіміз де бір. Біздің құбыламыз бір, Алламыз бір, пайғамбарымыз бір. Мақсат осы ғана бауырластыру. Бірақ мешітке келіп алып бір-біріміздің бөліну үшін жасалынған жер емес бұл. Мен салафиттер былай тұрыңдар, ханафиттер былай тұрыңдар. Бөлініңдер изімға. Жоқ, ондай жер емес мына жер. Егер бөлінбесе, онда жабылады бәрі. Мешіт ол үшін салынған жоқ. Өткен бір бауырым айтады, Атырауға бардым. Намазда тұрсам, жанында тұрған бауырым аяғымды басып тұрды дейді. Аяғымды прямо. Мен ақырын тартсам, аяғымды қайттан кеп басады дейді. Намазда тұрмыз дейді бірінші рәкағатта. Имамның артында. Сол бірінші рәкағатта мен қашумен болдым, ол мен қуумен болды дейді. Жылжиым, ол да жылжиды. Жылжиым, жылжиды. Осай болды дейді. Жарайды деп, сонымен екінші рәкағатқа тұрған кезде екі аяғымды қосып алдым бір-біріне дейді. Ана аяғы жетпей қалсыншы деп. Сонымен тұрмын, рукуға еңкейген кезде ана жанында тұрған бауырым дейді. Аяғыма шап берді дейді. Аяғымды ұстады күшпен. Күштеп әкеп, өзінің аяғына әкеп қосып қойды дейді. Ана жерде тұрған кезде енді ашуым басыма шапты дейді оған жерде. Құлақ шекеден ұрғым келді дейді тұрған жерінен. Бірақ ұстадым өзімді дейді. Мешітте тұрмын ғой енді. Имамның артында тұрмын. Сапта тұрмын мен. Бауырым дедім, Алла разы болсын саған, сен сабырлық таныттың. Мұны сабырлық осындай болады негізінде. Ашу келген кезде ұстай алсаң, сен сабырлысың. Ол жайында қайдысы не дейді, байынсам? Ас-сабр
Айында содматыл ұла. Сабырлық деген әуелгі сәтте болады. Ашу келген кезде ұстадың ба, сол адам сабырлы дейді. Аузына ақ ет кіріп, көк ет шығып болғаннан кейін барып, ей, жарайды, бауырым деген сабырлық емес ол. Ең басында ұстап қалдың ба, мен сабырлық. Бауырлар, біз мешітке біреудің аяғын тұрлау үшін келмейік бұл жерге. Біреудің аяғын басу үшін, біреуді тартып тұру үшін мешітке намаз оқуға келейік. Хушу деген нәрсе бар. Алланы көріп тұрғандай оқы деді ғой Расул, ихсанды сұраған кезде. Алланы көре алмайсыңдар, Алла сені көріп тұрған біліңдер, солай намаз оқыңыздар. Сап туралау ол не емес? Расулланың сүннеті бойынша такбір тахрим алынғанға шейін сап туралынады. Кір-шық, кір-шық. Және риwayatта иық пен иық деп айтқан, аяқ пен аяқ емес ол жерде. Сахабалар айтады, иығымыз бір-бірімізге тиіп тұрған соншалық мына жерлеріміз қиындар оңып кететін дейді. Тиіп тұра бергендіктен мына жер жыртылып қалады екен. Аяғымыз жыртылып қалады деп айтпады солар. Бит тұра бергендіктен мына жерлеріміз мазол болып кетті деп айтқан жоқ олар. Нені айтты олар? Мына жерлерін айтты. Расулла иық пен иық тиіп тұрсын деді. Бірақ такбір тахрим алып, Аллаху акбар деп намаздың бірінші парызын бастағаннан кейін болды, сапқа қарамаймыз. Біреу шығып кетіп жатыр ма, біреу кіріп кетіп жатыр ма, қисайып жатыр ма, ода шаруамыз болмайды. Неге? Сен намаздың ішіне кіріп кеттің. Себебім, мына әлемнен шықтың да сен намаздың ішіне кіріп кеттің. Тек қана сәлем бергенде барып есімізді жиымыз керек. Қайттан осы әлемге кіреміз. Сахабалар айтады, біз намаз оқыған кезде соңғы намаз оқығандай үлгіде оқитынбыз дейді. Мысалы, біреу барды, өлім сәті саған сапшене келді, қазір өлесің десе. Мысалға, мен екі рәкат намаз оқылайын істе, оқысаң қалай оқисың жер намазды? Ешкімде шаруам жоқ. Ойыңның бәрі намазда. Соңғы намазың ғой сенің себебі. Ең соңғы шанс берілді. Қалай намаз оқисың? Мына әлемнен шығып кетеміз. Бүткіл ойымыздың бәрі намаздың ішінде болады. Алладан кешірім сұрап тұрсын. Бір жігіт өзінің қызын күтіп көшеде жүр дейді. Қолында гүлі бар, ары жүреді, бері жүреді. Бір бауырымыз намаз оқып тұр екен жолдың жиегінде. Сонымен анаған намаз оқып бола салып, жаңа жігіттің жағасы жармасып, "Ей, сен мен намаз оқып тұрғанымда сен ойымды бұзып жібердің ғой сен мен. Ары жүресің, бері жүресің, ары жүресің, бері жүресің." Жаңа жігіт, "Аға, кешіріңіз, мен байқамай қалыппын сізді" дейді. "Мен қызыма деген махаббатым соншалықты, көзіме қазір күтіп тұрған қызым көргенге шейін мен ешнәрсе көрініп тұрған жоқ көзіме. Қолымда гүл, сол қызымды көргенге шейін маған ешнәрсе көрінбейді көзіме. Айып етпеңіз, мен сізді көрмедім" депті. Бірақ сізге сұрақ. Сіз намаз оқыдыңыз. Аллаға деген махаббатыңыз әлсіз екен сіздің. Сіз де Аллаға махаббат қойған кезде мен көрмей қалғыңыз керек еді сіз. Бірақ көріпсіз ғой, ары жүргенді, бері жүргенді, ары жүргенді, бері жүргенді жауап берді дейді. Ақиқатында намаз солай болу керек екен. Ешнәрсе байқамай қал сен. Біреудің аяғында нең бар сен? Тиіспе біреудің аяғына. Тұра берсін жанында, қалай тұрса да. Намазбен бол, намазбен. Демек, бауырлар, жүрегімізді мешітке байлайық. Бірақ мешітке жүрек байланды деген сөз азынан кешке дейін отыра бер деп айтқан жоқ мен. Батарейкаға сүйеніп жұмыс істеме. Бала шағыңды бақпа. Ризық Алладан тәуекел қыл. Мен мешітте отырамын. Жоқ, ондай жер жоқ. Бірде Омар Адаханов мешітке келсе, бір жігіттер отыр дейді мешітте. Құран оқып, дұға қылып, не істеп отырсыңдар? Е, сол дұға қылып отырмын. Біл көріп тұрмын дұға қылып отқандарыңды. Бала шағаларың бар ма? Бар. Кім бағал бала шағаларыңды, кім жұмыс істейді дейді? Ағам жұмыс істейді, сол ағамның тапқан табысы екіге бөлінеді. Бір бөлігі өзінің бала шағасына кетеді, бір бөлігі менің отбасыма келеді. Омар Адаханов сол мешіттен қуып шықты жаңа жігіттер. Кетіндер бар. Сендердің ағаларың жақсы екен. Алла тағала Құран кәрімде дейді, мына жұма күні айтады ғой. Жұманы уақыт келген кезде саудалар тастаңдар да мешітке келіңдер. Намаздан кейін не істейді? Қайтадан ризықтарыңды іздеп кетіп қалыңдар, тұрмаңдар деп жатыр. Демек, жаңа жүрегім мешітке байланып деген сөз, отыра бер деген сөз шыққан жоқ ол жерде. Яғни қолың босаса мешітке кел. Махаббат байлансын. Жаңа айтқандай, ниет әрдайым мешітте тұрсын, жақсы көр. Сол мешітте тұрғандай көшеде де солай жүр, базарда да солай жүр, қоғамда өзіңді солай ұстап жүрсе, Құдай қаласа, міне сен тақуасың, сен жүрегің мешітке байланған адам деп айтамыз дейді. Бұл нешінші адам? Төртінші адам.